Ассалому алейкум, құрметті көрермендер, бірінші қараған арнасының эфирінде жаңалықтар, студияда Арман Кенжебек. Әдеттегідей алдымен аңдатпаға шолу жасайық. Пришахтинскідегі Кемеровская көшесінің тұрғындары жылусыз отыр. Ол аздай қызмет сұнушы компания жылудың бағасын 160 теңгеден 210 теңгеге дейін бірден көтеріп жіберген. Біз 210-ға келіспейміз, біз соттасамыз, мысалы жаңа порталға шығамыз, нетеміз. Қарағандыдағы автобустардың бірінің есігі кішкентай баланың басын қысып қалды. Салдарынан бүлдіршіннің жағдайы күн санап нашарлап барады. Қаламыздағы орталық әмбебап дүкеніндегі жарылғыш зат туралы жалған ақпарат тағы да елді дүрліктірді. Дегенмен қоңырау шалған кім екені әлі де белгісіз. Маңызды жаңалықтардан бастайық. Қаламызда жылу маусымы басталғанымен Пришахтинск елді мекеніндегі Кемеровская көшесінің тұрғындары әлі де суық пәтерлерінде бүрсен қағып отыр. Оған себеп қызмет ұсынушы Қарағанды қалалық коммуналдық шаруашылығы жауапкершілігі шектеулі серіктестігі жылудың тарифтік жоспарын әлі бекітпеген. Алайда басты мәселе бұл емес. Мұндағы қазандықтарды өз меншігіне алған мекеме бір шаршы метр үшін қызмет ақысын 210 теңгеге дейін шарықтатып жіберген. Жаңа тарифпен келіспеген тұрғындар компанияның бас кеңсесіне жиналып шу көтерді. Вот смотрите, отопление у нас до сих пор не включено, батареи холодные, невозможно даже держать, очень холодно. Мы видите, как одеты очень тепло. Дети болеют. Сегодня уже на данный момент 10 число, хотя по всей Караганде с 1 октября подключили отопление. Очень даже холодно, не знаю даже. Айда Ксимбаева жылу жоқ радиаторларды күнне бірнеше мәрте тексеріп қояды. Көп балалы ана отбасы мүшелерін суықтан мезі болғандығын айтады. Әсіресе бұл 15 жастағы мүгедек баласының денсаулығына кері әсер етуде. Бұл әулетте отағасы ғана табыс табады. Мемлекеттен берілген үш бөлмелі пәтерге кіргендеріне бір жылда толмаған. Баспаналы болып қуанған жұрттың бір шаршы метрді жылыту үшін 210 теңгеден төлеу керектігін естігенде қуаныштары су сепкендей басылды. Онсыз да бірді бірге әрен жеткізіп отырған отбасыға жаңа тариф тым қымбатқа түсіп отыр. Муж работает, получает всего 75 тысяч. Күйім 75 мың теңге ғана айлық табады. Оны біз қайта жеткіземіз. Жарық бар, су бар. Оған қоса мына жылудың тарифтік жоспары. Ертеңгі күніміз не болатынын білмеймін. Бізге әлі жылу берілген жоқ. Үйде тоңып жатамыз. Міне осылай қабат-қабат киініп отырамыз. Балаларым суық пәтерден ауырып қалды. Сабаққа бармай үйде отыр. Кемеровская көшесіндегі 97-114-113 үйлерге толығымен жылу берілмеген. Мұндағы жұрттың қызмет ұсынушы мекемеге деген өкпелері қара қазандай. Менің айтайын дегенім, тұрған жас жігіттердің, жас балалардың бәрі үй суық. Мен собой болды, корпус болды, балалардың бәрі тоңып өліп отыр, ауырып отыр, күтіп отыр. Менің өзім осында келгенде бала шағамын кеп күтейін деп отырмын. Бір бөлмеде енді от жақпаймыз ғой. Абергаты қойыңыз, оныңыз тоқ. Тариф деген 220 деген қайда тапқан нәрсе ол? 210-220 деген. Қаланың өзінде 110. Сондықтан да жиналыста обещание берген, чтобы отопление бүгін болады деп. А бүгін болған жоқ. Санбаған жұмыстан кетті. Үй суық өте. Бәріміз киіммен отырамыз, киіммен отырамыз, мысалы суық. Ешқандай бұның ішінде ыңғайлы, ешқандай коммунальный жағдай жасалмаған. Ағымдағы жылы аталмыш көшеге қызмет ететін жаңа жылу қазандығы орнатылған болатын. Су жаңа жылу орталығын тарифтік жоспары да жаңаша болып шықты. Мұнымен келіспеген тұрғындар қызмет ұсынушы Қарағанды қалалық коммуналды шаруашылығы компаниясының кеңсесіне жиналды. Ашуға булыққан халық мекеме басшысына өз қарсылықтарын жеткізді. Сейчас такое время везде, по всему миру кризис, да, вот, вы тоже вот, поймите, вот, сейчас вот то, что у нас зарплата, вот, как было, да, вот лет 5, 6, 7, 8, да, вот, вот так же у нас зарплата, а вот это все растет, а как нам жить, вот, вот. Но это все придется, вот, нет, это позволяю все одного члена семьи, посади вот так шапкой, вот так, чтобы дань собирать, вот. Больше у меня выхода не осталось. Мы вас понимаем прекрасно. Тұрғындардың жанайқайына құлақ салған компания басшысының өз шындығы бар. Мирам Искаков пәтерлерге жылу жаңа тарифтік жоспардың әлі бекітілмегендігінен берілмей отырғандығын айтты. Сөзінше өткен жылу маусымының шығынын есептеген компания жылу ақысын көтеруге шешім қабылдаған. Дегенмен осы айда жылу ақысы ескі тариф бойынша есептеледі деп компания басшысы жұртты сабырға шақыруға тырысты. Тағайындайтын. Бүгінгі күнде сол қаралуда, бүгін осы жерде сол кезде тұрғындары келіп, тұрғындары дәремнің қызметкерлерімен бірлесіп осы жерде тыңдау өткізілді.
енді жұрт жаңағы тұрғындар біздің енді тарифіміздің жаңағы айтты оларға қанша екенін былай есептеп келгенде 764 теңге бір квадрат метрге шығады біздің есебіміз бойынша. Бірақ енді шешетін жаңағы дәрем қандай жаңағы шешім қабылдайды. Алайда қос тарап ортақ шешімге келе алмады. Жаңа тарифпен келіспеген тұрғындар ескі бағаны қайта бекіту үшін соттасуға дейін барамыз деп отыр. Біз 210-ға келіспейміз, біз соттасамыз, мысалы жаңа порталға шығамыз, нетеміз, юрист жолдаймыз, ол болмайды ма? 210 сонда біз қалай өмір сүре алмай қаламыз ғой біз. Айнұр Бекжанқызы, Жақсылық Нұртай, Арман Артаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Автобус жүргізушісінің кесірінен қоғамдық көлік есігіне басы қысылған екі жасар бүлдіршіннің денсаулығы күн сайын нашарлап барады. Тіпті сол жағдайдан кейін кішкентай Гауһар талып қала беретін болған. Оқиға қыркүйек айының соңында орын алған болатын. Нөмірі 31-ші бағыттағы қоғамдық көліктің жүргізушісі кестеден қалмау үшін автобус есігін асығыс шауып жөнелген. Сол әрекетімен ұйықтап жатқан баланың басын қысып, бүлдіршіннің денсаулығына залал келген. Талды өлді осындай сөздермен жалаңаяқ күй далаға айқайлап шыққан 4 жасар баланың дауысы әлі де құлағымда, дейді Ләззат Ниязбекова. Сол күні дүкенге шыққан ана екіден енді асқан Гауһарды ағасымен қалдырған екен. Сөзінше баланың қоғамдық көлік есігіне басы қысылғаннан бері уайымсыз өткен күні болған емес. Поехали 22-го поселок. Туған күнге ауылға бардық жақында, қызым кенеттен құлап қалды, әжесі жүгіріп жүр жылап. Бұрын есінен танып қалып отырмайтын, осының бәрі автобуста болған оқиғадан кейін басталды. Ауылдағы дәрігерлер дереу қалаға апарындар, деді, өздері де қорқып қалды. Жаға ұстарлық оқиға 31-ші бағыттағы қоғамдық көліктің қатысуымен орын алған. Кішкентай Гауһар шаршағандықтан анасының иығына басын қойған күйі автобус ішінде ұйықтап кетеді. Баласын көтерген әйел автобусқа ең соңғы болып кіргенде жүргізуші көліктің есігін жауып тастап, бүлдіршіннің басын қысып алған. Анасы сол бойда айқай салады. Жүргізуші есікті ашып қайта жапқанда қыздың басына екінші рет соққы тиеді. Кондуктор ұрыса бастады маған, менің алдымда екі адам кіріп бара жатты автобусқа, оларды қалай асықтырам, жүргізушілерге арналған айна не үшін, дедім, онда шаруаң болмасын, деп аузымды жапты, көліктен шығып кетуімді сұрады, бала жылай берген соң мен де жыладым, ондай қатыгездікті күтпедім. Соққы қатты тиген болса керек, бала жылай берді. Автобуста отырғандардың барлығы бір ауыздан жүргізушінің кішкентай сәбиді емханаға апаруын сұрады. Алайда ол құлақ аспады, тек уақыт ақша дегенді айтып, жылай берген баланың көліктен түсіп қалуын талап етті. Содан бері ата-ананың әр күні емханада өтуде. Бірақ осы уақытқа дейін нақты диагноз қойылған жоқ, баланың қайта-қайта талып қалуы мүмкін емес, деуде дәрігерлер. Болған оқиғадан кейін автобус жүргізушісінің досы ғана қоңырау шалып та ақша ұсынған, алайда Ләззат оны алудан бас тартты. Манас автопаркі тарапынан да көмек көрсетілмеді. Мұны компания жүргізуші оларға тиесілі емес екендігін айтып, тек жұмыс кестесін жалға алатындығы мен түсіндірген. Қазіргі уақытта бала түнде шошып оянатынды шығарды. Қоғамдық көлікті көрісімен айқайлап жылай бастайды. Сондықтан жергілікті емханаға суық күнде жаяу жүруге тура келеді. Осылайша тұмаумен де ауырып шықты. Жақын арада бүлдіршін емханаға жатқызылады. Ләззат Ниязбекова ақша үшін зар жылап отырмағандығын айтады. Тек баламның қайта-қайта талып қала беретін себебін дұрыс анықтаса екен деп тілейді. Және де осы жағдайға әкелген жүргізушінің жауапқа тартылуын сұрайды. Қаламыздағы орталық әмбебап дүкен ғимаратына жарылғыш заттың қойылғаны жайлы ақпарат кезекті рет елді дүрліктірді. Бұл жолы тәртіп сақшылары 600-ге жуық адамды сыртқа шығарып, дүкенді толықтай тінтіп шықты. Әзірге жедел басқарма орталығына ер азаматтың хабарласқаны ғана белгілі. Жарылғыш заттың қойылғанын айтқан белгісіз адам полиция қызметіне 16 сағат 34 минутте қоңырау шалған. Оқиға орнына барлық құтқару қызметі жетіп, 1 сағаттан астам уақыт тексеріс жүргізді. Бірақ қауіпті затты ақыры таппады. Ал барлығын аяқтарынан тік тұрғызған қоңырауды кім шалғаны әзірге белгісіз.
Еске сала кетейік, дәл осындай ақпаратты таратты деген айыппен жақында бір адам сотталған болатын. Ал соңғы рет маусымның 7-сі күні ланкестік акты туралы жалған хабарлама түсіп, дәл осы сауда үйінен 500-ге тарта адам қауіпсіз жерге шығарылған еді. Тәртіп сақшылары мұндай әзіл үшін қатаң жазаланатын тағы да қайталап ескертеді. Жалған ақпарат таратушыларға 6 жылға дейін бас бостандығынан айыру жазасы тағайындалуы мүмкін. Полиция қызметкерлері қала тұрғындарына тағы да бір мәрте естеріне салады. Бұндай жалған хабарлама беру Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 273 бабына сәйкес ауыр қылмыс санаттарына жатады. Сондықтан бұл бап бойынша 6 жылға дейін бас бостандығынан айыру көзделген. Сондықтан да бұндай қадамға бармас бұрын ойлануларын сұраймыз. Тақырыпты жалғастырып, Юрий Пактың даулы ісіне қайта оралсақ, жалған ақпарат берді деп 2 жылға түрмеге қамалған ұстаздың кінәлі екендігіне көпшіліктің сенгісі жоқ. Сот шешімін әділетсіз шығарды деп жұрт дүрлігіп жатыр. Бүгін осы үкім бойынша Қазбек би аудандық сотының төрағасы сұхбат берді. Сот төрағасының тілшілер алдына шығып, ресми сұхбат беруіне қоғамдық резонанс түрткі болған. Қазбек би аудандық сотының төрағасы алқа билердің үкімді материалда болған айғаққа сүйеніп шығарғанын мәлімдеді. Судья посчитала, что достаточно доказательств, и она вынесла обвинение. Сараптама қорытындысы Юрий Пактың дауысы екенін растап тұр. Оның үстіне Юрий Пак өзінің ұялы телефоннан қоңырау шалынғанын айтты. Сондықтан сотқа осындай шешім қабылдау үшін бұл дәйектерді жеткілікті. Ал Пактың сотта келтірген дәлелі шындыққа жанаспайды дейді. Отырыста куәгерлер ұстаздың мектептегі жұмыстарды атқарып жүргенін айтқан, бірақ арагідік сыныптан шығып кететін дейді. Ал қоңырау шалудың себебін сот төрағасы былай деп түсіндірді. Адамдар көңіл күйі жаман, не болмаса жұмысыз отырса да хабарласа береді көбіне. Кез келген жағдайда тұтқан алып, 102 нөміріне хабарласа алады. Сондай-ақ отырыста ресми статистика да айтылды. 2015 жылы террористік акт жайлы жалған ақпарат берген 54 адамның сотталғаны белгілі болды. Ал соңғы 9 айдың ішінде Қазақстан бойынша осыған ұқсас 49 іс қаралды. Оның 46-сы өз жазаларын алыпты. Шахатбек Абдіровтың айтуынша, жақын күннен бастап Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 273 бабы бойынша шартты жаза қарастырылмайтын болды. Мирамгүл Салқынбаева, Исламбек Оспан, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Жаңалықтарымызды жалғастырамыз. Аймағымызда бидай өнімдері рекордтық деңгейде шығып, диқандар күзгі жауын шашынға қалдырмай, қамбаға құйып үлгерді. Жаз мезгіліндегі жауынның молдығы болар, мұндай астық шамамен 50 жылдай бұрын ғана жиналған. Егін орағы маусымына байланысты мәселелерді облыс әкімдігінде аймақ басшысы сала мамандарымен бірге қарастырды. Аймағымызда диқандар егін орағын ең жоғары дәрежеде орындады. Астықтың шамамен орташа шығымы гектарына 14 центнер болса, мол өнім алған шаруашылықтар да гектарына 19 центнерден түсім түскен. Бүгінде өңірде 1 миллионнан астам бидай жиналды. Құрметті әріптестер, биылғы жылы ылғалды ауа райы сақталғандықтан мол өнім алып отырмыз. Орташа есеппен гектарына 14 центнер өнім алу 46 жылдан кейін ғана қайталанып отыр. Бұл әрине шаруалардың тынымсыз еңбегінің нәтижесі. Дегенмен жылда мұндай ауа райы болмайтындықтан біздер жаңа технологияны дамытуымыз керек. Облыс әкімінің айтуынша, егін орағының табысты аяқталуы қарағандылық нан өнімдерін өндірушілер үшін үлкен жетістік. Сонымен қатар шаруалардың жергілікті жерге лайықты бидай тұқымы мен ылғал үнемдеу технологиясын тиімді пайдаланғандықтан да осындай көрсеткіш көрсетіп отыр. Ағымдағы жыл өсімдік шаруашылықтарына да табысты жыл болды. Атап айтқанда 183 мың тонна картоп, 32 мың тонна көкөніс қоймаға жеткізілген. Сонымен қатар өңірдегі егістік алқаптардың кеңейгеніне байланысты егін шаруашылығының өнімдері де көбейе түскен. Бар жоспарды шаруашылықтардың шамасына қарай ескеріп, келесі жылдары егістік алқаптарын кеңейтеміз деп отырмыз. Оған қажетті тұқым мен техниканы дұрыстап, жұмыс күшін де арттыру керек. Ауыл шаруашылық басқармасы басшысының пікірінше, 2017 жылы тұқым себетін алқаптарды кеңейту жоспарланған, яғни 893 гектарға дейін ұзартылмақ. Бұл көрсеткіш 2016 жылға қарағанда 84 мың гектарға артық. Сондай-ақ егін шаруашылығында инновациялық технология қолданылмақ. Жаңабек Наров, Жаслан Мақұлбеков, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Облыс әкімінің бірінші орынбасары Асылбек Дүйсебаев жол торабын қайта қалпына келтіру жоспарына сәйкес іс сапармен солтүстік пен шығыс айналмалы жолдарына барып қайтты. Мұндағы автомобиль жолдары орталық оңтүстік көлік дәлізі жобасы аясында жөнделетін болады.
Облыс әкімінің бірінші орынбасары қайта қалпына келтіру жоспарына сәйкес аумақтардың техникалық мінездемелерімен танысты. Аталмыш жоба бойынша жол торабы бірінші Б категориясына ауыстырылған. Яғни қазіргі салынып жатқан Қарағанды Астана тас жолында келешекте көлік жүретін 4 жолақ болады. Жол үстіне түзілетін бірінші қабат 5 сантиметр ұсақ тас массивті асфальт бетоннан тұратын болады. Барлығын санағанда аймағымызда 69 сантиметрлік жол төсеніштері төселмек. Сонымен қатар жол бойындағы қиылу сулардың барлығы өткелі жол арқылы өтеді. На сегодняшний день она Бүгінгі күнде 250 шақырымдағы жол торабы эксплуатацияға берілді. Осы жексенбіде Осакаровка айналмалы асфальттанған жол ашылған болатын. Күні кеше біз Батпақ Баймырза жолын біткен болатынбыз. Қазір ол жолда абаттандыру жұмыстары жүріп жатыр. Атап айтсақ, жабайы аңдарға қарсы дуалдар орнатылды. Мердігерлер бекітіліп, жол үсті асфальтталып жатыр. Жоба аясында аталмыш бөлімнің мазмұны бойынша жұмысты жүзеге асыратын ұйымның ДУ-46 қайта жаңарту жұмыстары да ескерілген. Қайта қалпына келтіру жұмыстарынан кейін ДУ бақылау нүктесі бар жылу тармақтарымен, қоймалары бар жылу тұрақтарымен, зертханасы бар әкімшілік ғимараттан, жуу орны бар механикалық жөндеу шеберханасымен, көмір және күл қоймалары бар қазандықтарымен жабдықталатын болады. Вот здесь получается новая дорога. Да, новая дорога будет. Новая дорога будет. Здесь будет развязка. Осылайша бұл жобаның шеңберінде жұмыстарды орындау транзиттік көлік құралдарын жүру уақытын қысқартып, облыс орталығы жолындағы көлік апаттарын санын азайтады. Сонымен қоса Қарағанды қаласындағы транзиттік ағым қауіпсіз және жолдың тегіс болуын қамтамасыз етеді. Айнұр Бекжанқызы, Арман Артаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағанды облысының Астанадағы күндеріне орай өңірдің жетістігіне арналған көрме ұйымдастырылды. Іс-шара аясында бейбітшілік пен келісім сарайында өндіріс ошақтарының өнімдері мен қолөнершілердің жасаған бұйымдары көпшілікке көрсетілді. Тақырыпты тілшіміз толықтырады. Бейбітшілік және келісім сарайында өткен көрмеде өңірдің жетістіктерін көрсететін тақталар мен қолөнер бұйымдары қойылған. Мұнда келген жандарды әсіресе қызықтырған Еуразия Инвест компаниясының тақтасы. Тақтада жылқы сүті саумалдан ұнтақ дайындау тәсілдері көрініс тапқан. Қарағанды облысы Тау-кен және түрлі өнімдерге бай өңір. Көрмеге Қарағандының жерасты қазба байлықтары мен кәсіпорындардың өңделген өнімдері қойылған. Сондай-ақ көрмеде Айбек Бегалин, Петр Кишкис сияқты суретшілердің суреттері де көпшіліктің назарына ұсынылды. Суретшілердің көпшілігі туған жері Сарыарқаны бейнелеуге тырысқан. Көрмеге келгендердің көзайымы болған тағы бір экспонат Қарағандыдан табылған алтын адамның қалпына келтірілген бейнесі болды. Оған қоса астаналықтар Нұрасем компаниясының көздің жауын алатын ұлттық костюмдерінде тамашалады. Бейбітшілік және келісім сарайында гала-концерт ұйымдастырылды. Онда 600 жерлес өнерпазымыз өнер көрсетті. Көрмені тамашалаған астаналықтар Сарыарқа жұртының өнеріне тәнті болды. Бас шаһардың халқы сапалы Қарағанды өнімдерін көп тұтынады дейді шараға қатысушылар. Жаңабек Нарев, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Және хабарымыздың соңында елімізде жетістікке жетудің 100 тарихы атты жоба басталды. Онда әр салада еңбек етіп, еліміздің дамуына үлес қосқан жандардың өмір жолы насихатталады. Евней Бөкетов атындағы Қарағанды мемлекеттік университетінің химия факультетінің ұстазы Еркебұлан Тәжібаев аталмыш 100 адамның қатарына енген. Бұл жоба елбасының 100 нақты қадам ұлт жоспары бойынша жүзеге асуда. Еркебұлан Тәжібаев 1974 жылы Челябинск облысында туған. Еркебұлан мектеп бітірген соң Қарағандыға экономика мамандығын оқуға келген. Алайда елге келгенде ойлаған мамандығына емес, Қаргудың химия факультетінің кешкі бөліміне түседі. 1990 жылдар жас студент кешке оқып, күндіз жұмыс істеген. Ұстаздар жас өреннің қабілетін байқап, күндізгі бөлімге ауысуға кеңес берген екен. Когда я еще учился на втором, на третьем. Мен 2-3 курс оқып жүргенде белгілі ғалым химия кафедрасының меңгерушісі доктор профессор Құрманалиев өзінің ғылыми жұмыс тобына шақырды. Мен сол кісінің көрсеткен жобасы бойынша әлі де химия полимер саласын зерттеп келемін. Тәжібаев бакалаврды бітірген соң аспирантураға түседі. 1999 жылы химия ғылымының кандидаты болады. Университетте жүріп аға ұстаз, доцент, деканның орынбасары, кафедра меңгерушісі 2006 жылы химия факультетінің деканы болып тағайындалған. Ал 2007 жылы Еркебұлан Мұратұлы Германиядағы Гете университетіне тәжірибе алмасуға барады. В лаборатории профессор. Мен Германиядағы Кройтер зертханасында Еуропадағы нанотехнология бойынша білікті ғалымдардың еңбектерін қарап, Кройтерге хат жаздым. Ол кісі менің ұсынысымды қабыл алып, бір айдай сол ғалымның ілімін үйрендім. Бүгінде осы технологияны зерттеп жүрмін. Еркебұлан Тәжібаев екі мәрте
Қазақстан университеттерінің арасында үздік ұстаз атағын иеленіп, шетелде білімін жетілдіруге грант ұтып алды. Химия факультетінің деканы 2012 жылы Нидерландыға тәжірибе алмасуға аттанады. Тәжібай білім министрлігінің ғылымды дамытқаны үшін мерейтойлық медалімен және төсбелгісімен марапатталды. Білікті маман бүгінде студенттердің ұстазы әрі жетекшісі бола жүріп, оларды химия әлемінің сиқырын ашуға үйретеді. Наука всегда в образовании находится. Ғылым белгілі шеңберде дамып, жаңа технологияны өркендетуге ықпал жасау қажет. Біз сондықтан құрал-жабдықтар арқылы студенттермен тікелей жұмыс істеп, арнайы мамандармен хабарласып, жастарды тың дүниелерді игеруге ықпал жасаймыз. Еркеуланның жұбайы да экономика ғылымының кандидаты. Бүгінде екі балалары бар. Жас ғалым химия ғылымын зерттеп қана қоймай, спортпен де айналысады. Ол өзі футбол, баскетбол ойнап, бос уақытын отбасымен өткізгенін ұнатады. Еркеулан студенттерге үлгі болып келсе де, қарапайым ұстаздық қалпынан айныған емес. Жаңабек Наров, Жасұлан Мақұлбеков, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Бүгінгі күннің басты жаңалықтарының реті міне осындай болды. Қандай да қызықты ақпараттарыңыз бен бөліскілеріңіз келсе, редакциямыздың 420649 байланыс телефонына хабарласуға болады. Жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан көре аласыздар. Назар қойып тыңдағандарыңызға рахмет. Эфирде жағымды жаңалықтармен жүздескенше, аман сау болыңыздар.